әлемнің назары тағыда Астанауға ауды. Елорданың 20 жылдығына орай бас қалада бүгін эстрадалық музыкалық Voice of Astana халықаралық байқауы басталды. Ауқымды мәдени шара 2 күнге ұласады. Енді ғана басталған фестивальдің жай жапсарын толығырақ баяндау үшін әріптесім Қорған Төреғожа қазір студиямен тікелей байланысқа шықпақ. Ендеше Қорған, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Ел жүрегі Астананың 20 жылдық мерейтойына орай өткізіліп жатқан мәдени шаралардың ең ауқымдысы осы фестиваль. Байқау шеңберінде кең көлемде 3 бірдей іс шара өтеді. Оның ең негізгісі эстрадалық орындаушылардың Voice of Astana атты халықаралық байқауы. Оған 20-ға жуық алыс және жақын шетелден әншілер, шығармашылық ұжымдар және қазақстандық өнерпаздар қатысады. Ең үздігін қазылар алқасы анықтайды. Жартылай финалға өткендер қазақстандық композиторлардың әндерін немесе Астана туралы авторлық жаңа туындыларды орындауы тиіс. Бүгін жартылай финал, ал ақтық сын ертең. Оның нешеде және қайда өтерін ұйымдастырушы тараптан білелік. Voice of Astana халықаралық әншілер байқауының финалы 16 маусым күні сағат 18:30-да Велотрек Астанада өтеді. Байқауға халықаралық деңгейден әділ қазылар алқалары келіп отыр. Байқауға қатысатын 15-ке жуық мемлекеттен қатысады. Сол қатысатын әншілерге ең бірінші қойылатын тарап Астана туралы ән орындау, одан кейін еркін тақырыпта орындау деген талап қойылды. Халықаралық фестиваль аясында ертең Байғали Серкебаевтың мерейтойлық шығармашылық кеші және бүгін Батырхан Шүкеновті еске алу концерті өтеді. Оған ресейлік әйгілі әншілер қатысады. Олардың қатарында Владимир Пресняков, Леонид Агутин және Валерий Меладзе бар. Және әрине А-студио тобы Роза Рымбаева, Карина Абдуллина, Мейрамбек Беспаев сынды қазақ эстрадасының бірегей өкілдері өнер көрсетеді. Марал, мендегі ақпар әзірге осы, сөз кезегі өзіңізді. Рахмет, тікелей байланыста болған әріптесім Қорған Төреғожа.